Сәлем, достар! Венздей мен Барбидан сәлем. Иә. Енді біз Агия Барби бар мен Венздей боямыз. Біз Венздей мен Барбидің несін ашамыз, blind bag-ын. Менде осындай blind bag. Менде мынадай менде blind bag. Бірінші қайсынан бастаймыз? Ай, мынадан. Давай, Венздей ашамыз. Заколка ол саған. Киіндірек. Киіндіру керек Венздейді. Енімсі киіндірек. Киіндірек бар. Киімдері бар. Мәнсіге, мәнсіге басқа жоқ. Венде. Аяна өзі Венздей жақсы көреді. Негізі ұқсайды Аяна Венздейге, иә? Киіндіреміз. Ай, Венздейдің інісі. Артында скотч бар сәдірек. Күшті болды, иә? Иә. Енді аяғында өтпейші. Көрсең, мынаның ішінде не бар, қандай киімдер бар, бәрі шығады. Киіндірсең енді шашын, аяқ киімін. М? Классно, доставим на карту, ну-ка. Жабыстыру. Да, Так что дай киса. Венздей шықты. Дай якин. Енді Барби. Нам Ал, ал. Достар, енді менің кітабымды ашамыз. Бірінші осындай заколка. Енді ішіндегі қызбен және киіндіретін заттарын алу керек. Мындай бізде қыз. Міне. Несіндеді? Шашы. Потом үст-үсте қоясың, сурет саламыз, потом сурет, потом сондай. Потом кухняға барып тамақ ішеміз. Ой, қайда? Оның ішінде оқышы. Достар, қалай шықты? Сіздерге қай кукла ұнады, Венсдей или Барби? Комментарийге жазамыз. Достар, біз осындай Roblox Bling Pack ашатын боламыз. Мына қараңыздар. Күшті осындай Bling Pack. Ей, мен істеймін енді. Мына қараңыздар, мына қараңыздар. Чик, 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 тук, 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 тук. Енді қазір ашамыз. Мен ашайын. Опа, қашылсын мұнда. Оп. Стасила магия. Ай. Молодец, на аяққа. Мен ондай тас негіз алдым. Так, достар, осындай тағы Bling Pack шығады. Міне. Екі қыз шықты ма, не, ішінен? Не, не, қумаш, мынау ғой сенікі, мынау ғой менікі. Міне, қазір ашатын боламыз. Достар, осындай қыз шықты. Қазір бұл қызды біз осылайына аламыз. Әдемі қызды. Иә. Тез тез алсаң да ше. Аяғына қолмен алып жатыр. Ай. Ей, қастарына, ай. Айдай өсіп кетті ғой қыз ау. Иә, мама. Мен мұртын алып бастай. Әй, қыз. Достар, біз алдық осылайынан. Енді бетіндегі пузырьлерді сығайық. Ей, сығылмай жатқан. О, міне, міне. Шығып жатыр. Оппана, сықтық. Сосын сығылмай. О, сығылды. Қойдым. Оппана. Енді Қоямыз. Достар, мына қараңыздар. Енді осылай омашкамен бетін жуамыз. Енді Достар, біз қыз, осындай қыздың беті бітті. Енді маска. Эй, эй, Глазурный маска. Кеттік. Осындай. На. Аша бер, Аяна. Қыздар маскасын ашты. Маска. Ой. Мынау маска. Мынандай жағамыз қазір. Мына. Мына. Ей, тоқта, тоқта. Артында мынандай бар, осындай бар. Алу керек. Енді Істеп қойдым. Мына, достар, бетіне жабыстырып қойдық. Енді қазір алатын боламыз. На. Осылай. Сәл. Енді Сама. пудра. Мама. Менің қызым осындай болып шықты. Достар, помада. Ең бірінші білезік жағайық. Мә, жақ. Енді мен. Мә. Чуть-чуть білезік. Міне. Осындай. Осындай. Тап-таза болып шықты. Достар, лабубоны қазір біз кесіп ішінен не, А, апасына ішінен мынаны шығады екен. қойдық, біз мынаны атадық. Бізден одна мына мынаны сығатын бөлме маскасы сығатын бен сату сығады. Сығады. Сенде мен Мына мысалы ішінен не шығады? Давай. А, көрсетіңдер, бері қаратыңдар қағаз. Вот. Так жазмаған ба, не? Тоқта. Мынаны былай істейікші. До конца кетмепті ғой. Аяна, көзін жұмып ал, қандай цвет? Айна, Көзін жұмып ал. Ал. Қағаз маған көрсетіңдер. Көзін жұмды, ал. Бір. Қандай цвет деп ойлайсың? Ой, Аяна. Ой, тоқта, басы. Көзін жұмып аш, Аяна, аш көзін дегенге жұмды. шейін жұм. Қандай цвет деп ойлайсың? Кән, көрсет, Ал, көрсет. көрсет. Ашсай көзіңді, көрсетсей. Қандай? Көк емес, жасыл шықты. Енді Жасыл шықты. Міне. Мен что-то розовый. Көк! Көк. Енді сен. Ойбай. Қазір, достар, біз мынандай блинк ашатын боламыз. Ішінен сюрприз. Сіздермен бірге ашатын боламыз. Ерекше блинк бар. Ішінде подаркасы бар. Екі қызға арнап мен жасап бердім. Ал мен білмеймін. Не бар деп ойлайсыңдар? Мен оның ішінде ұстап көрсем, кәмпит бар деп ойлаймын. Как будто кәмпитке ұқсайды. Мынандай қытай қытай. Мен сондай сондай деп ойлаймын. Қазір Ашу үшін бізге осындай бір қайшы керек. Түрін қараңыздаршы. Мынау менің любимый Аты нелерім. кім оның? Аты білмеймін. Аты Кроми. Кроми, Мелауди, кім еді? Аққоян, Сары Дебей, мынау анау ғой, короче. Бір мультфильм, ой, мультфильм дейтін ғой. Короче, бұның тоже аты Аққоян вообще. Фередрондағы, короче, Ерекше блинкпакты ашамыз. Айза мен Аянаның реакциясын көреміз. Я. Сіздер видеоның соңына дейін көріңіздер, не шығатынын бірге көріңіздер. Я. Қазір біз көзімізді жұмып істейік. Қараңыздаршы, достар, мына жерінен былай қайшымен кесеміз. А, ой, тоқта. Мына жерінен кесілмейді. Қазір көздерің жұмып тұрыңдар. Ашып алайық бірінші. Тоқта, бірінші қырқып алсын. Жай қырқу керек ау, что-то өйткені қырқылмайды. Опа, ана қыздар. Вау! Мына қараңыздар. Көзіңіз жұм. Аяна, ал. Ва, көре болмайды. Алшы, бол тез. Алдың ба? Біреуін алмадың ба? Мейлі. Екі екіден алыңдар. Ашайын ба? Аш көзіңді. Ё-моё, помада. Помада емес ол, капибара. Капибара. Мына қараңдар, мен любимый капибара. Маған ұнайды осы капибара. Менде де сақина бар. Мен мына екеуін жақсы көремін. Капибара мен и мынау Мелауди. Ау, Жоқ, Hello Hello Kitty. Kitty. Мына ішінен алшы, Аяна. Ішіне бар Бесіншісін ма? ал, аха. Аянаға бер. Ой, сен ал. Күшті екен мынау. Ашайын ба? Аш. Аш. Көзіңді аш. Қараңдаршы. Қараңыздаршы, артында қандай зат. Еще суретін көріңіздерші. Мен сыртындағысын ашқым келіп тұр, ашайын. Скотчтарын алыңдар. Скотчтарын алыңдар. Иә. Абайла, Айна, алдың ба? Иә. Мынау не? Ашылған. Клей. Клей. Иә, бірінші помада ойладым ғой. Клей. Айза, сақинаны тақшы. Тас. Ол менікі несі? Жерден. Насыр, насыр. Оппа. Енді кән қолын тақ. Достар, достар, мына былай екен. Мына жерден. Айна, қос немді. Светтерін жағамыз. Светін жақшы, Айза. Мен қайтып жаға? Қара, ана жылжыт. Мен жылжыттым. Вау! Қай жерге қарай жылжытты? Мен аттың қалай? Аттыңға. Мам, істемей қалып жатыр менікі. Не үшін андай болып қалды? Ой, мынау істемейді. Істей ма? Істемей қалып жатыр екен. Мен басып тұру керек қой менікін. Міне, міне. Енді біз себебіміз Достар, менікін қараңыздар, істемей қалды, жанбайды. Жан дейміз біраздан соң. Кәмбит, екеуін көрсетіңдерші қолдарын. Аяна, сен дұрыстап көрсет, кәм. Ей, көрінбей тұр. Енді менікі. Күшті. Ары қарай сыймайды екен бір. Екі екі подарка сендерге, иә? Иә. Ана мен клей алып алдым. Сыр. Алыңдар. Достар, Мама, пекагука мансу. Видеоны құртпаңдаршы, өтініш. Мама, екі. Қараңыздар. Упаковкасы. Кроме тұр. И капибара клей. Клей. Мынау менікі. Мынанікі, ал капибара клей мынанікі. Юпа, маған же всегда капибара ұнайды. Еще менде капибара пенал көргендерде капибара пенал. Ал мен оның алдында примерно бір басқашалау бір капибара алғам. Еді. Ана бихи басқада капибара. Ей, достар, біздің домиктен видеомыз көрдіңіздер ғой, столдың астына домик жасағанымыз ше. Сол видеода бір менің мысық капибара пеналым болған, оны мен жоғалтып алғанмын. Сөйтіп новыйсын алдық. Наклейка. Блипа! Мама, Біздің алдыңғы видеомызда лабубу Блинпактың Санриосы болған. Иә. Соны енді біз Достар, наклейка қыламыз. Қарасаңыз, жартысынан мен өзім салдым. Әлі бояған жоқпын. Мынау Кроми, Аны Кроми, мынау не деуші еді, мынау ғой. Наушник саған. Науш. Мына жерде тағы қасында мынандай наушник бар, ол сыймайды. Мынаны кішкене шетелеу жазып қойыппын. Енді осыны блокнотқа жабыстырамыз. Мынандай блокнотқа жабыстырамыз. Аяна да, Ая, блокнотын көрсетіп жібер. Скотч жабысқаған ғой айнаның бетіне. Біз қазір жабыстырайын деп бастап жатырық. Вообще, ең бірінші тастырып кетейін. Мына бізде баласы, мына бізде мамасы, мына бізде папасы. Мынау кішкентай баласы, мынау да кішкентай баласы. Мынау ең бұзық кішкентай баласы. Ал осылай Мынау мамасы. Осындай. Мынау Достар, тоқтаңыздар. Бұзық, мынау енесі дені садатын Достар, баласы. қараңыздаршы. Қараңыздар, мен қолымнан кешеден бастап әлі осы сақтап қойған наклейкаларым менің. Күшті осы наклейкаларымды видеоға түнімен жасадым. Ой, сағат қанша айтайын ба, бір кеше. Ой, мен қалып. Ол тұра берсін. Енді жабыстырсаңдаршы. Мен наклейкам алып отырмын. Давай, бұлар керек емес. Мына. Ертігенді жабыстырамыз. Мен ең бірінші мынадан бастағым келіп тұр. Мен болса комидан бастам келіп тұр. Аяқтан бастап келіп тұр. Ол мелодия, Аяна. Ол мелодия, ол Hello Kitty емес. Достар, көбісі жазады. Шығар, не үшін Hello Kitty деп жатсыңдар деп. Ол мелодия вообще тұр. Осылайдан мен мынаған жабыстырамын ең бірінші осыған. А, жоқ, мынаған жабыстырамын. Бәси. Мына осылайынан. Қазір ашып көреміз. Мынандай, достар, қараңыздар, мынандай шығады ғой, осыны қатты ұстайсыздар да и ары қарай ашасыздар. Ол өзі жабысып қалады. Міне. Мен аяққа жабыстырдым. Кішкене былай жабыстырайын. Мынаның төбесіне папасы деп жазып қоямын. Папа деп. Да, мамасы. Жастым. Қайта маған скотч керек болып тұр. Осыған жабыстырамыз. Так, бұда резинкасы қайда? Іздеу керек. А, вот. Опа-на. Опа, опа, о, о. Біз сөз ба? Енді біз оны Достар, мен осылайынан істеп жатырмын. Өйткені әсме болып қалсын. Мына жерге сыймайды, астына жасайды. Енді мынаған. Шар. Ана, анаған. Мынау мамасы дәу болғандықтан дәу. Ой, кішкентай алып қалдым. Мына бізде блинкпак наклейка, төбесіне жазып қою керек қазір. Ручки тұр. Ой. Так, так. Екен. Қараңыздар. Осы Hello Kitty ұнайды маған, әдемі. Иә, маған да қатты ұнайды. И осы капибара мен ұнайды, еще мынау ұнайды. Давай, жабыстыр. Мына бетіне сыймайды екен. Мына жерге жабыстырамыз. Мына жерге басқа наклейка жабыстыра саламын. Достар, мына жерге өзімнің нем, фамилиям жабыстырып қояйын ба? Дау баясы берем. Дау. Ай, ана прям пар пармен алады. Давай, жабыстыр. Ана артындағы скотчын алып тастаса, берші, соны алып таста. Ма, ма, клей қайда? Енді клей. Берші. Мынаны сұр. Мынаның төбесі жағылады екен. Көкті. Мынау мороженыйге ұқсайды екен. Короче, клейде тұратын хит мороженое ғой, енді шығып жатқан. Соған ұқсайды екен. Мына жерге кішкентайларын жабыстыра салайық. Мыналарын мына бүйтіп жабыстырып қою керек екен. Теперь ғана сүтіп нәрсесін тастадым. Бақа. Айна, қалай қалай өзі түсінбедім. Достар, бізге қолдау білдіріп, комментарий жазып, лайк басыңыздар, подписка жасаңыздар. Барлық комментарийді оқимыз. Бізге комментарийға осы болмаса смайлик қойыңыздар, иә, өздеріңізге ұнаған бір смайлик қойыңыздар, күліп тұрған ба, бір сондай әдемі бір смайлик қойып кетсеңіздер болады, біз соған қуанамыз. Иә. Кроме жабысты. Достар, мен мына жерге аты жөнін жазып қойдым. Қалай шығып жатыр, ұнап жатыр ма сіздерге? Добра. Ұнап жатыр. Мына қараңыздар, мына жерде не деп тұр, оқыңыздар. Болады, Айзия. Бектеміс қой, мен руым. Бекте деп қойдым. Сыймай қалды ма? Иә, сөйтіп сыймай қалған. Достар, Кән, көтер, кімдікі Аяна. шыққан? Достар, кімдікі шыққан? Кімдікі әдемі шыққан? Иә, Достар, комментарийге жазып кетіңіздер. Аяна прям пар пармен алған ғой, прям сақинасымен. Кәне, Аяна, сақинаны да көрсетші. Мынау менің. Ашамыз. Биге як пакетін істеу. Және тіркел, лайк бас, лайк басып кетіңдер. Тіркеліңдер және лайк басыңдар. Бізде новогодний Бұлай. Ішінде не бар? Давайте кесеміз. Давай, кес. Так, на сетке. Ішінде новогодний наклейка ғой. Давай, кес. Маған қызық болып тұр, мен білмеймін. Менде де. Кім жаңа жылды күтеді? Күшті, иә, Мен жаңа жыл. Садиктен күтем. Садиктен күтеді. Давайте, кән, ашамыз. Бір Ашамыз. затты сен аласың. Шығады. Бәрін шығарсыңдар. Ағаш. Қағаз ол, гирлянди. Біз бұны жағамыз, жағу керекпіз, бояймыз, яғни. Иә. Күшті, иә. Басқа не бар? Давай. Мен тоқташы, Аяна. Давай, сен де алсайшы. Бір, екі, үш. Вау! Hello Kitty. Бу, мынау күшті. Үшінші тағы да бар. Бәрін бүйтіп төңкеріңдер, ка. Пикачу. Мына Пикачу, достар, мен Пикачу. Біз сәге байым маған, біз каспием. Ей, тоқташ, былай. Мынау маған. Мынау ой, мынау саған, мынау маған. Мынау саған, мынау маған. Мынау саған. Микки Маус, мынау Мынау печенька, мынау анау саған. Свеча. Давайте, кән, көрейік. Көрейік, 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 көрейік. Вау! Күшті. Мен бұлатын Наклейка жабыстырамыз. Бірінші гирлянда жақпаймыз ба? А, я, за, та, кел дейміз ғой. Деп жағады ғой елканы. Иә. Пикачу. Садикте солай істеді. Иә, садиктің елкасына а, я, за, та, а, я, за, та деп айтасыңдар ғой сендер. Достар, білесіздер ма, біздің каналда Аянаның садигінде шы Аязата кел деп айқалады. Және бір коробканың ішінде, соның ішіне шарфтер салып жатқанда, кук деп Аяз ата шықты ғой. Мынаны бояймыз. Кеттік. Мен мынау еді. Оранжевый, оранжевыймен сөйтіп бояңдар, иә? Иә. Толтырып боясың. Ештеңе етпейді. Әдемі бояу керек. Анық сығу. Анық Сығат. Мен азанбен бояп күшті болатын. Әдемі Етіп кетмеште бойы. Тіркел және лайк бас. Я! Қатты шыңғырдың ғой. Маманың бойы ма? Боя. Ата, бабиме бояп саған бұл. Өлі бармай ма? Бояй бер, бояй бер. Оранжевый ол. А. Так, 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 так. Айна, қолын алшы. Мына жерде Жасыл, бар. көкпен де бояңдар. Тез, тез Маме, бояйсың. бабим боясың. Бояма, бояма. Сен өзіңдікін боясаң. Мен де сен машина бола. Қазір мен мынаны бояй саламын. Потом сен бояйсың. Мынандай наклейка қолдан сурет салынған и двухсторонний скотч. Қазір соны алып жабыстырамыз. Мен сасап кеттім бояуға. До конца бояйық, әдемі болады. Аяна чуть-чуть қисық бояп жатыр. Таги кетіп комментарий басып кетіңіздер. Скажи, аяқтамаймыз, жабыстырып көрсетпей қой. Иә. Достар, мынау гирлянтердің іштеріне жаптырғым келіп тұр мен наклейкаларды. Мен де. Мама, мен атады етін жаптырамын деп тұр, бірақ жаптырамын. Мен блокнотыма жапсырып қоямын. Мен өзім блокнотым жоқ, сосын жаптырамын. Ал менде де бірақ блокнот жоқ, бірақ үйдегі бір блокнот бар, соған жапсырамын. Менде блокнот жоқ. Мен болдым. Әке, конечно, нақты. Ай, Аяз аталарың қазір кеме қояды. Гирлянда жанбаған. Мен сасап кеттім бояуға. Қалай шықты гирлянтеріміз? Енді наклейка жабыстырамыз. Давайте. Мен аяқасына сөйтіп ойнап тұр, конечно. Стаги қарашы. Мен мынаны жапсырғым келіп тұр. Өйткені маған қызық болып тұр. Стаги жапсыруға. Жоқ, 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 жоқ. А, иә, дұрыс жапсырып жатырмын. Стагина сөйтіп ойнап Аяна, Айзия, сен тогда мынаған жабыстыр. Давай. Соның бетіне жабыстыра бер. Тұр. Ей, Мансур. Стаги менде адақ қояды, адақ қояды, менде адақ. Бірде жап. Бірдей емес па? Иә. Вау, достар. Стаги шықты, енді табамын дедім. Бетін жауып қой. Енді. Күшті болды. Вау, күшті. Стаги. Міне, осылай наклейка. Мынаның біреуі жоқ қой. Мынадан екеу етін. Иә, оның біреуі аяғында жоқ. Қай жаққа кетті, Аяна? Ананың ішін бинбак ішінде жоқ па? Көрсе. Ананың ішінде жоқ. Үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Не, бесінші болып жабыстыра берсін. Айттым ғой, мынандай екеу болған. Мына ойын ғой. Атым ұмытып қалған. Бірақ шашпас. Достар, келесі видеода кездескенше. Сау.